өзіне қарату үшін енді таңдап келіп отыр ғой, халық алдына біліп тұр қай жаққа келгенін. И келіп тұр қыз баласын, енді ол талшынның көңілін өзіне аудару керек та. Ол жігіт айтады, мен тек қана сөзбен дейді. Ал сөзбен бос сөзді жігіттер ұнамайды деп қыздардың өзі көп айтады да. Сол үшін де мен каждый раз бер демеймін, просто бастапқыда жұп болғанға дейін кішкене өзіңе қарату үшін, сезімін аулау үшін бастапқыда кішігірім сыйлықтар беру керек деп ойлаймын. Аз-аздан болса да қамқорлықты көрсету дейсіз ғой. Ол тікелей айтып тұр да, мен ол қызым емес қой, мен ертең не болатынын білмеймін, сол үшін мен пока еш нәрсе бермеймін дейді. Мен тек қана жұп болам, ұнатқан қызыммен жұбыма әйеліме ғана беремін деп тұр да. Бұл жігіттің ойымен мүлдем келіспейсіз. Солай ғой. Жалпы сондай. Жақсы. Ал енді Талшынның көңілінен шығады деп ойлайсыз ба? Бұл ойы, сөзі? Талшынның көңілінен шығады деп ойламаймын, себебі Талшынның өзі де каждый раз ортаға шыққан сайын ақша, маған 10 миллионның үстінде ақша өйтетін, әңгімелері де бар ғой олардың, менің бұрынғы адамдарым маған осындай сыйлаған, маған осындай жіберген деген сияқты. Ол уже вниманияны қалап қалған, уже вниманияға үйреніп қалған қыздар ондайға, білмеймін, мен көнеді деп ойламаймын. Гүлдің орнына бәлкім ән арнап көңілін жібітіп алар деген ой келмей ме? Қараңыз, бірінші кездесу жарайды. Қазір келді, ән арнады. Екінші кездесу әңгіме болады, үшінші кездесу әңгіме болады. Сөйтіп бір ай бойы гүл бермей ме ол, сонда жұп болғанға дейін мен түсінбейтін нәрсем осы да. Сонда сен мен қызым емессің, мен саған беруге міндетті емеспін деген нәрсе, ол уже жігіттің басына сын деп ойлаймын, сәл. Енді ол қымбат та емес қой негізі. Жарайды, 100 мыңның гүлін берме, 50 мыңның гүлін бермей-ақ қой, 25-30 мыңның гүлін бер, хотя бы. Еш нәрсе етпейді. Ал енді шымылдық ашылғаннан кейін бәлкім Талшынды көріп жігіттің ойы өзгеріп кетуі мүмкін бе, қалай ойлайсыз? Мүмкін. Себебі қаншама адамдар келді, мен деген талабым осындай, мен деген мынандаймын деген, бірақ барлық талап сырылып кетіп жатады. Сол себептен ол бәрі мүмкін, өмірде бәрі мүмкін. Дұрыс айтасыз. Енді өзіңіз таныстықты бастағанда әдемі гүл шоқтарымен қуантуға тырыстыңыз шырайлымды. Енді ол уже белгілі нәрсе ғой, сен себебі қызға дейін, жұп болғанға дейін өзіңнің жігіттік бір ықыласыңды білдіресің. Енді кездесуге барғанда да, мен қазір ойыма бір сұрақ келіп тұр, сонда мен кездесуге барса, сен мен қызым емессің деп счетты 50-50 төлеймін екен, маған сол қызық болып тұр қазір, уже қазір келіп отыр. Тікелей эфирде сұрақ біліп жатарсыздар. Қазір маған уже сондай ой келіп отыр да, ол потому что ешқандай өзінің несін жібермейтін жігіт болып тұрған сияқты. Енді сіздің тарапыңыздан бір жігіттікке сын болмай ма деген сұрақ қойышыңызден. Бәлкім енді ондай қатты ойланып кетпес, дегенмен тікелей эфирде білетін боламыз. Ал енді өзіңізде бәрі дұрыс па, жақсы ма? Шырайлыммен қарым-қатынас қалай өрбіп жатыр? Бізде Шырайлыммен қарым-қатынас кішігірім ғана реніш болып қалды. Негізі бүгін таңертең сондай бір түсінбестік болды. Бірақ біз андай ұрысқа жоқпыз да, бізде бір жақсы, екеуміз сөйлемей кетіп қаламыз. Жақсы, енді қандай кикілжің болып жатса да, бәрі дұрыс болады деген үміттеміз, және тікелей эфирде оның не болғанын, қалай болатынын біле жатармыз. Келесі жарнамада қайта жүздесеміз, көрермен.